geldik. Altın balla sol kelova kelova. Geldik hani. Onun da atlayınız ya. Au ne? Ne? Tas bakas kalıp bara jatır ekan ko. Hazır. Ata özü ustay. Jür. Jür jür. Ayağın bas. Geldik. Kana. Hoppa. Hani? Balаларды көрдің бе? Қалайсыңдар балалар? Жақсы. Сәлеметсіз бе, Данияр Әлімханұлы? Сәлеметсіз бе. Бұл менің балам. Есімі Дамир. Жақсы. Ерекше бала. Аутизмге шалдыққан. Қарай тұрасыз ба? Әрине. Мынау жеке заттары. Жақсы. Ал мынау тасбақасы. Өзімен бірге үнемі алып жүреді. Жарайды. Түсіндім. Қане, кіре ғой. Сурет саламыз ба? Қарақпайсыз ба? Әрине, әрине, уайымдамаңыз. Сосын маған бір төсек болса, қолым жалғыз өзі ұйықтамайтын еді. Жақсы, уайымдамаңыз, бәрін дайындап қоям. Жақсы. Көріскенше. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Дамир, сен отыра ғой. Мен қазір саған тамақ алып келем, жарай ма? Дәрігермен сөйлестіңіздер ме? Иә. Уақытым таяған екен ғой. Ауруымның асқынғанын сезіп тұрмын. Осы уақытқа дейін қасымда болғандарыңыз үшін рахмет. Енді сіздерге бір ғана өтінішім бар. Бір отбасыдай болыңыздаршы. Ермек. Рахмет саған. Сен шынайысың. Ұмытпа. Атамның алмасы әлі де көп. Соңғы кездері екеуміздің арамызда бірнеше түсініспеушілік болған еді. Мұндай жағдайда ол түкке де тұрмайды екен. Бұрын жасөспірім шағымда әкемнің кілтін ұрлап алып, көлігін айдап кеткен едім. Әкем біліп қойып, мен ұрмақ болды сонда. Әпкем соны істеген мен деп тұрып алды. Әкем әпкемді шексіз жақсы көреді. Сондықтан оны кешір. Ал маған әлемде мұндай әпке, мұндай жанашырым, мұндай бауыр етің жоқ дегені. Әпке, әпке, әпке! Мәлике, Дамир шақыш! Дамир соғысы мәтінді бар! Мәлике, бол! Адыңыз,
Әпке! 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 Бол! Сал! Әпке! Әпке! Қолында! Көмекес! Өкетің! Қане, қане! Тұрштап, тұрштап, тұрштап! Қазір! Ал, шығыш көзіңді ашы, өкінем, көзіңді ашы! Өкетің! Тоқта, болды! Тоқта! Өке! Баланы істеп тұр! Маника, баланы алып кет! Алып кет, баланы! Әке. Кей. Әке сөйлесек ше. Сен мен сөйлескен келмейді. Кет. Жағдай нашар ма? Өте нашар. Еш амал қалмады ма басқа? Жоқ. Не қиын оның, не өліп қалған. Құрылғының арқасында тұр. Сонда өсімдік секілді қала ма? Ертеме кешпе біз оны. Бәрі-бір айырламыз. Енді қайтеді? Әлмейм, Малика. Бәлкім бір ғажайып болар. Үміт үзбеу керек. Әкеңмен сөйле салдың ба? Сөйлесуге тырыстым. Айттым ол мен ешқашан тыңдамайды. Бекер келдік мұнда. Олай деме. Ең бастысы, Әкең сенің әпкеңді жақсы көретініңе, оларға немқұрайлы қарамайтыныңа көз жетті. Жерді, жүр кеттік. Амансың ба, балам? Балам. Өмір мен өлім әрдайым қатар жүреді. Бұл тіршіліктің заңы. Табиғатта бәрі айналмалы. Бір гүл солып қалса, жерден басқа бір гүл өсіп шығады. Адамдарда да солай ғой. Біреу о дүниеге өтсе, сол сәтте бұл өмірге бір сәби келеді. Тоқтамай айналып жатқан өмірдің ағымы деген осы. Егер де бір өмірді құтқару үшін екінші адамның өмірін құрбан етсең, адам гершіліктен аттамай ба? Ал екі өмірді де сақтап қалуға мүмкіндік бар ма? Thank you.
Алло, бейбіт. Екеуміз сөйлесеміз керек. Сөйлесеміз деп едің, Данияр. Айта бер. Маңызды әңгіме бар. Отбасымызға байланысты. Ести берсін. Ол да отбасымыздың бір мүшесі. Жарайды. Кешіріңіздер. Мен сендермен алтын шаш туралы ақылдасып алайын деп едім. Бейбіт, мен қазір туыс ретінде емес. Кәсіби маман ретінде, дәрігер ретінде сөз қозғамақпын. Алтын шаштың жағдайы сәт санап, нашарлап кетті. Дәл осылай өмір сүргісі келетін бе? Осылай дегенің қалай? Өмір бойы жасанды тыныс алу аппаратына таңылып жатқанын айтам. Енді не істейсің? Аппараттан алып тастайық па? Алып тастайық деген не? Алтын шашты. Енді құтқара алмаймыз. Алтын шаш күн санап тірі өліп қайналып барады. Бір шешім қабылдауымыз керек. Бір шешім деп аппараттан алып тастауды не өлгенін күтуді айтасың ба? Бір жол бар. Ол қандай? Алтын шашқа көмектесе алмаймыз. Бірақ басқа адамды құтқаруға мүмкіндік бар. Тоқташ. Тек алтын шашты. Донор ретінде пайдаланамын емес. Сен есің дұрыс па? Сенің есің дұрыс па? Ей, ол сенің әйелің ал менің туған әпкем. Оны өз қолыңмен өлтіріп, ішкі азасын таратпақсың ба? Осыны айту маған оңай дейсің бе? Шындыққа тура қара. Қазірдің өзінде алтын шаш өлген адам. Бірақ басқа адамды құтқара аламыз. Түсінемісің?
алтын шаштың жүрегін құралайға сала аламыз. Сандырақтама, Данияр. Сенің мұндай сөз күтпей едім. Кәсіби маман ретінде жауаптыр. Ота жасауға көмектесесің бе жоқ па? Дәрігер ретінде сұрап тұрмын. Ота жасауға мен көмектесем. Мен де көмектесем. Сендер не істерің дұрыс па? Естерің дұрыс па сенді? Әкем не дейді? Ол сендерді ешқайсыларын аямайды. Бәрің түрмеге жабыласындар. Мен күсі өлтіріш емеспін. Өз туған әпкемді өлтіруге қатыса алмаймын. Бұл күсі өлтіру емес. Керісінше аман алып қол. Не істеу керек? Ота жасаймыз. Данияр Әлімханұлы. Барлығын дайындап қойдым. Бізді оңаша қалдыр. Кешір, мен құрматтым. Сен мен қолдайсың деп ойлайым. Мен де басқа амал қалмады. Мен сені сүйем. Сен әр қашанда сүйіп өтем. Thank you.
Түнішінде дәрі егілетін бе еді? Егі керек болып тұр. Ол қандай дәрі? Жүрекке арналған. Жаңа дәрі. Дәрігер Өтешевтің жазып берген. Түнде егісін деді. Жаңа дәрі? Ал егер бас тартсам ше? Онда дереу дәрігерге ескертуім керек. Қазір хабарласып осында келсін дейін. Жоқ, олай етпеңіз. Сала беріңіз. Жатып демал енді. Қалай болды? Ұйықтататын дәрігерім бір сағаттай оянбайды. Сосын наркоз беретін шығармыз. Жарайды, мұнда. Мұнда жатқызайық. Дәрігер. Данияр Әлімханұлы. Тыныштық па? Немерем қалай?
Қыздарыңыз өмір сүреді. Өмір сүреді? Иә. Біз оған жаңа жүрек салдық. Иә. Білесіз бе? Сіз мен құлымыңызға өмір сыйладыңыз ғой. Алғысым шексіз. Рахмет. Айттым ғой сізге. Жаратқан ием көз жасымызды көрген екен. Қызымызды көруге бола ма екен? Кейінірек. Оған қазір тынығып демалу керек. Жарайды. Жарайды. Рахмет сізге. Рахмет. Рахмет. Сабыр, сабыр. Алло. Талас Сейтханұлы. Иә, Данияр. Тыңдап тұрмын, иә. Біз оны құтқара алмадық. Таңға жол қайтыс болды. Бейбіт. Біз дұрыс дедік па? Біз енді ештеңені өзгерте алмаймыз. Дұрыс па? Жоқ әлде. Бұрыс па? Бәрі. Уақыт көрсетеді. Thank you.
Сәлеметсіз бе, Құралай? Қалыңыз қалай? Түсінем сізге қазір. Сөйлеу қиын. Бірақ бұның бәрі уақытша. Қуанышты жаңалығым бар. Сізге жаңа жүрек салдық. Донор тест табылды. Сосын ауыстыруға шешім қабылдадым. Енді өміріңіз ұзақ болады. Бақытты болып отырсыңыз. Ең болмағанда сізге жүрегін сыйлаған адам үшін. Бәрін басынан бастайсыз. Басынан бастап үйренесіз. Алдыңызда әлі талай қызықтар бар. Ал қазір демалыңыз, күш жинаңыз. Не дейдің маған? Қайталаш. Апа. Естідіңіз бәке? Сіз естідіңіз бәке? Нені білдіреді екен? Алдыменен Дәмиржанды емдеу керек. Иә. Сөйлеуді үйреткенмен толық жазылып кетуі қиын болатын секілді. Амансыз бәке. Не жоғалттың мұнда? Орталығымнан сатқындарды көргім келмейді. Бәке, тоқташы өтінем. Бәрін түсіндіруге рұқсат берші. Нені түсіндірмексің? Түкке тұрғысыз, мәнсіз өткен өміріңді ме? Жасың 30-дан асты. Бар өміріңді қыдыруға, сайран салуға, қыз келіншектерге сарп еттің. Одан басқа не бітірдің, айтшы, не бітірдің? Ек, солай. Бірақ мен қателігім түсіндім. Бәрін реттегін кіле. Мен де отбасы мүшесіміз, мәке. Отбасы жоқ бізде. Екіміздің арамызды жалғастырып тұрған әппең еді. Олды молада жатыр. Арғырай сені арқалап жүрігі шамам жоқ. Е, шамам жоқ. Сонда бір мүмкіндікті бермейсіз бе? Бейбіт, сенде миллион мүмкіндік болды. Мұна өмірге келген сәтіңден бастап, алтыншар шекуіңді жеткізі үшін ештеңен аяған жоқ бұл. Оқытты, аяқтарына тұрғыздым. Сендерге қалдырам деп осы орталықты аштым. Аналарын қайтыс болғанда. Сендер ештеңеден тарықпасын деп барын салды. Аяған жоқ бұл. Өзім-өзім ант едім. Антымды орындадым. Ал сен ше! Айшы! Енді маған осының бәрі не үшін керек? Қызымдан айырылып, әумесір ұлыммен қалды.
бар еңбегім еш кетті. Әке. Тыңдағым келмейді сені. Тыңдамаймын, тыңдағым келмейді. Жарайды, түсінікті. Мен мұнда жұмыс істеуге келдім. Жұмыс істеймін де. Жұмыс істеуге? Әппен, жан сақтау бөлімінде жатқанда қайда болдың? Оған сенің көмегің керек еді. Сендей қызметкердің барынан жоқ артық. Шық! Мен... Шық! Мен ауырып жаттым, әке! Сылтауының түрін қара, ауырып жаттым. Ақталмай қой. Саған сенігі болмайды. Сен бе? Орнымнан тұра алмадым, түсінесің, әке? Орнымнан тұра алмадым. Иә. Тағы қандай пәлеге тап болдым? Айта бер. Бұл кездейсоқ болған жағдай. Көшеде мен тонамақ болып, ішіме пышақ соғып кетті. Телефон неге соқпады? Хабарласпадым. Ал сіз сенер ме едіңіз? Сіз мені ешқашан да тыңдамағансыз! Тыңдамайсыз да! Әлі сені бар емес ба? Төзімді бол, балам. Тұрысы бау жүрмін әке. Бұл өмірде бәрі мүмкін. Бәрі аяқ астынан. Өзіңді өзің босқа кінәлама. Сол күні кешке жақын екеміз кездесуіміз керек еді. Әттен телефонға жауап бергенінде бәрі басқаша болар мәді. Көп нәрсе айта алмадым. Әттен көп нәрсе істей де алмадым. Өмір мен өлім қатар жүреді, балам. Енді мен қалай өмір сүрем? Еңсеңді түсірмей, бақытты болғаныңды қалар едім. Мен оның жүрегін басқа науқасқа салдым. Құдамен келісіп едім. Жоқ. Уақытты қыз болды. Екеуінің де өмірі кез келген сәтте тоқтап қалуы мүмкін еді. Мамандығың сол ғой. Үнемі таңдау жасау керек. Бір адамның өмірін сақтап қалдың. Кәсіби маман екеніңді дәлелдедің. Данияр. Біз бұны ешкімге айтпауымыз керек. Біледі кім жылағанын күлгенін жүрегінің жүдіп қайта түлеп жүргенін сан өмірді сынағаны түзіп соға Әсерлер